Жол бойында пайда болған шұңқырлар көлік кептелісі мен жол апаттарын жиілетті. Күнкөрт жылынғалы қала көшелерінің сыйқы кетті. Шырық тесік жолдар ақтөбелік жүргізушілердің бас ауруына айналды. Бұл күнде қиындық қой құрсын, машина салдыр гүлдір өші. Мына 312-лер деген совсем. Мысалы, сосын мына қаланың іштеріндегі мына қысқа-қысқа жолдар көбіне мына. Мысалы, шаңқай жақтар. Тіпті мүлдем бар ғой машинаға жарықсыз ғой. Қиын. Особенно түнде көрінбейді, жаңбырдың астында, судың астында тесіктер көп. Шеткі көшелердің бәрінде солай ғой, Москва районында, неде, мынаяғында, Нокинадың несінде. Көп көшелерде тесік жол. Ақтөбе сау көше жоқ шығар. Бәрі сұңғыр, машина жүруге қиын. Алдымызды соғамыз, артымызды соғамыз, машина асы төмен болса жүре алмайсың көшеде. Өзім тұратын Ақжар кирпичінің мостысы өту таңертең сол үшін пробка болады қазір. Таңертеңгі уақытта әбетке шейін, әбеттен кешке шейін пробка сол жерде болады көбінесе. Мен өтетін жолым өзім сол. Басқа жерде сонда ярмарканың алдары сайлар көп. Анвардың алды Ноген көшесінде. Слари көріп тұр ғой бәрі негізі. Сонда базар жақтары бар мысалы, соның бәрі жолдары нашар ғой негізі. Бұрын соңды қыстың қақ ортасында жол жөндеп көрмеген құрылысшылар қазір көшеде жүр. Бұл іске көктемде кірісетін мердігер мекемелердің 5 арнайы жұмыс тобы көшелердегі шұңқырларды біте бәлек. Бүгінге дейін Марат Оспанов, Мәншік Мәметова көшелерінің жолдарына қиыршық тас төселіп тегістелген. Орталық көшелердегі шұңқырларды жамап жасқау күндіз көлік қозғалысына кедергі. Сондықтан жол жөндеушілер түнде де жұмыста. Біздің тарапымыздан қазір 5 жұмыс бригадасы қала аумағында ағымдағы жөндеу жұмыстарымен айналысуда. Яғни тротуарлы плиткалерді немесе шебенді қиыршық тастарды төгу жұмыстарымен айналысуда. Қазіргі таңда көптеген үлкен, яғни шұңқырлар бітелді, бірақ әзіргі таңда жұмыстар қазіргі жалғасуда. Алайда жауапты мекемелердің атқарып жатқан істеріне жүргізушілердің көңілі толмайды. Жол азабын тартқан темір тұлпар иелері еш нәтиже жоқ деп наразы. Тек мына ең беткі ұстар көшелер жақсы, а қалған көшелер деген тіпті мүлдем жарықсыз ғой. Көз жұмып қарап отыр ғой. Көңілге толатындай болып жүріп жатқан жоқ. Тек ана тек былай көзге тек не қылып жаңағы показуха қылып сондай нәрсе істеп жатыр. А так нежелер жоқ болды. Кәдімгі серьезный ремонттар жоқ былай айтқанда. Жоқ, ремонт көрген жоқпын. Енді жүреді шығар, енді қардың астында болды ғой. Қалай жер жасайды ремонтты? Енді жасайды шығар жайлап. Қыста кербешінен алдын жамады, бірақ қазір қайта шұңқырланып қалды. Ал жоспар бойынша қала көшелерін жөндеу жұмыстары сәуір айында басталады. Асель Салимова, Сергей Калашников, Тәулік.